Ерекше үміткерді қабылдаған қатысушы жан Күнпатша ханым, сізді ортаға шақырамыз, келіңіз. Жоқ, бұлай істейік, Күнпатша. Мына жастық керек емес пе, жастық әдемі болады сияқты орындықпен. Жастығым кішкене жетпей қалған сияқты. Емес, керек емес, Асхат. Керек емес дейді, Асеке. Ұят емес. Өзімнің ойбайына немене қой жапқыш қой. Вообще не в тему. Асхат, осынай әңгімелерінді қойшы, пожалуйста. Мен ұялып отырмын. Сен отқан жоқсың ғой ортада. Давай не будем, а? Дилшат мырза қалай, одан да соны сұрайықшы. Жақсы, Дилшат. Кездесу болды ма? Иә, кездесу болды. Шақырайық, иә, өйелі өзін. Дилшат, келіңіз. Жайғасыңыздар, Дилшат. Қош келдіңіз. Қош келдік. Ой ба, Асхаттық керек емес дейді. Кей баласыз ба? Асеке де шаршамайды ғой жүріп, бұлай. Дилшат, қош келдіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Тағы да сіз кіріп келген кезде мен әдейі екі көзімді ботаның тарапына қарай бағыттадым да. Ах, бота деген ана орындыққа сыймай кетті ғой шіркін. Қай жерге бұрыларын білмей, күле ме, жылай ма, қызғана ма, қызыға ма, өзі түсінбей қалған сияқты. Күнпатша, байқап жүрсіз ғой, негізі? Иә, ұялып, бір нәрсе айтқысы келіп. Ал енді одан бұл... Жоқ, сен ағаны просто бүйтіп қарадың да, болды деп қарадыңыз, жарайды. Ал кездесулеріңіз жайлы сұраса, қайда болды, не істедіңіздер, барлығы дұрыс болды ма, ұнады ма, Дилшат? Барлығы дұрыс болды, маған ұнады. Бәрі дұрыс болды. Кішкене бұл кісі қазақшадан кеше айтып жатыр да, қазақша сөйлеп жатырмын, кішкене ұялып тұрмын. Мүмкіндік болса, мен орысша айтайын, сіз переводтап бересіз бе деп айтып жатыр да. Сол себепті де кішкене сөкпеңіздер. Мүмкіндігінше енді қазақша да орысша да қосып сөйлейді. Кездесуден сурет видео бар ма? Кішігірім сурет видео бар. Кішігірім дейді, ал көрейік. Ол жерде сіздер ме, сіздер емес пе, әйтеуір түсініксіз қараңғы жер. Қай жерде жүрсіздер? Негізі біздің үй жақта сөйлесіп, біз ондай қатты прям ешқайда барған жоқ, біз кафе, ресторан деген сияқты жалпы шығып, негізі кездесіп, біраз әңгіме айттық. Бұл кісі негізінде андай білінді да, сразу маған деген бір интересі көп та, көп сұрақтар беріп маған, мен жайлы біраз нәрсе. Қандай сұрақтар берді? Бұрынғы ара қатынас жайлы, ата-анам жайлы, бәрін сұрап, үйде қанша адам тұрады, және жалпы қызығушылығын қандай, немен айналысқан жақсы көресің, хоббиің қандай. Негізі шыққаннан бастап мен қалай сөйледім, сол үйге қайтам дегенше мен сөйлеп шықтым ғой. Негізі жақсы әңгіме болды. Өзі енді онша қатты бір ашыла берген жоқ, оны кейін біле жатармыз тағы да. Аха, жарайды. Иә, сіздің кішігірім мынандай бір өзінің тексеру әдісі бар екен, мына жерден ұстайды екен, маған айтады да, мына жерінде ұстап көрейінші деп. Второй подбородок, иә. Содан кейін. Соны мен ойлап қойдым да, мен второй подбородогым шығып тұр ма, әлі семіріп кеттім ме деп ақталып бастап жатсам, оказывается, өзінде не бар екен да, әйел бала туған кезде
То есть, если мына жері қатты болса, анда жилешкі сияқты, ол семірмейді деген мағынаны білдіреді екен. Ал если қатты жұмсақтау болса, кішкене толып кетеді деген білдіреді екен. Сонымен сіздікі қандай? Сізге қандай диагноз қойды? Қандай диагноз қойдыңыз? Дилшат. Все нормально. Бәрі дұрыс. Она не пополняет. Яғни дүниеге бала нәресте алып келсе де, артық салмақ қоспайсыз. Иә, иә. Сосын соны естіп сіз ризасыз. Иә. Сосын қанша балал болғын келеді деген сұрақтар өте қатты ұнады маған. Негізінде кеше бір қателікпен айтып қойдым ғой, негізі кіші жасты балдар болмайды екен сияқты деп. Негізі қателік айттым. Негізінде неге байланысты емес екен, жасына тағы да кішкене көзім жетіп жатыр. Понятиесі негізі жалпы жақсы екен. Жақсы екен. Иә. Дилшат, сіздің айтарыңыз енді сізді мақтап жатыр. Барынша күнпатша қандай қыз екен? Хорошая девушка, очень общительная. Ничего лишнего такого плохого не скажу, даже нейтрального не скажу. Все хорошо прошло. Бәрі жақсы, ойдағыдай керемет. Ал сұрақтар Нұрсұлтан. Мына жерде енді қош келдің, екінші рет келіп отырсың ғой. Қош келдік. Қазақстанда туып өскен, енді ұлтым ұйғыр дедің ғой. Иә, иә. Қазақша білмейді дегенге мен кішкене сенбеймін де. Өйткені біз қазақтың программасына келгеннен кейін біздің тілде сөйлегеннің барлығына дұрыс болады. Біз мысалы Россияның бір программасына барсақ, біз онда орысша сөйлейміз, қазақша сөйлемейміз. Сол үшін бір ұлтқа деген кішкене бір құрмет болса екен. Мен нацист емеспін, бірақ кішкене соған мән берсеңіздер, что қазақша сөйлеуге тырыссаң, иә. Все, можно, да, ответить? Я, отвечу, я. Да? Я прекрасно понимаю то, что это не немножко, а нормально так некрасиво то, что я разговариваю на русском языке, но я очень стараюсь. Я даже вот сегодня, ну, обдумывал с отцом, да, вот разговаривал, и Ахтури ага, салам алейкум. Ну, он же старше, уважительность должна быть. Если сіз мені қазақшаны үйретіңізші, бос уақыт болса, мәссаған. Ақтөре? Ағай боласыз ба? Ассалаумалейкум, я қош келдің. Я Диана ханым сыйластық ретінде айтып отқан шығар. Я мен саған қалай айтсам болады, қазақша сөйлесем, сен маған орысша сөйле, зато екеуміз үйренеміз. Бір-бірлеріңізге пайда. Асхат мырза, айтыңыз шал. Дилшат мырза, ассалаумалейкум, қош келдіңіз. Сіздің үйдегілеріңіз не деп отыр? Үлкен, үлкен деп олай айтып отқан жоқ па? Қашса айтып отқан сияқты түріңізге қарасам. Жоқ. Бәрі дұрыс. Абзал, Сараның мына жерін ұстап көрдіңіз, қалай болады екен? Артық салмақ қоса ма, қоспай ма? Мен ондай нәрсеге сенбеймін негізі. Просто көрдім, қатты екен. Қатты екен? Иә, енді ол салмақ қоспай ма енді? Қатты болса қалай болады? Қоспайды. Сара қоспайды екенсіз. Иә. Мұхтар мырзада сұрақ бар екен. Мұхтар мырзаның сұрақтары, пікірлері қашанда ерекше? Жоқ, мен екі жасқа емес, Ақботаға сұрақ қойғым келіп тұр да. Ақботаға? Иә. Кеше бір емес, бүгін екінші рет кірер жерге, кіретін жер таппай жатыр деп отырсың. Қаншалықты сенің ойыңша дұрыс, жап жақсы таныстық болып жатыр. Неге басқа қыздар сияқты таныстық тоқтағанын күтпей, қазірден бастап өзің сезіміңді білдіріп жатсың да, қаншалықты қыз баласына бұл дұрыс? Уже бір емес, екі емес ер жігіттердің ортасына да түстің, тағы да әбәдемі таныстық болып жатыр, тағы ортаға түсіп жатсың. Мұхтар? Не керек осы саған? Мұхтар, Мұхтар, естіп тұрсың ба? Мен ер жігітке немене, ойбай, қандай әдемі дедім ба? Мен олардың арасына түскенде өзімнің ойымды айттым, өзім сенбейтінімді айттым. Ана жерге келгенде мен Дилшат давай танысып көрейік деп айтып жатырмын ба? Бірінші бірге алып айтсай? Жоқ, неге мысалға ақерке мен өзімнің ойымды айтшы, артындағылар саған сөз беріп дұқ бермей ақ қойсын. Мен өзім ойымды айтып жатырмын. Неге ақерке мен Айнұр сияқты, когда Зухра ханым таныстықты тоқтатқан кезде сөз салмадың? Сабыр, сабыр. Жоқ, негізі Мұхтар олай емес. Мысалы әдемі қыз келсе бізде комплимент айтамыз, өте әдемі қыз деп. Әдемі жігіт келді, бұл просто әдемі жігіт екен деп сондай комплимент қылып айтып жатыр. Егер де ойы болса, бота өзі. Жоқ, ол жігітке жарасады, Ақтөре, жігітке жарасады. А қыз балаға қаншалықты дұрыс бұл іс әрекет? Жоқ, дұрыс емес екен біліп тұрмын ғой. Енді просто енді мына жерде бота өзінің кішілігін көрсетіп мынандай ұялып сондай болып отқан шығар. Бір андай жақсы көріп тұрған жоқ, бір андай симпатия болған шығар, болды сондай. Бұл жерде де негізі қанша халық тұр, дұрыс болғанда қыздарды талай танысып көрейік деп айтты ғой негізі. Бұл жерде бәрі болады. Аружан? Жоқ, сонда мына жерде де жігіттерге бәрі позволительно, қыз сонда ұнатқанын хотя бы түрмен бүйтіп білдіртуге ол соншалықты намысты нәрсе ма? Просто қыз балаға ерсі көрінетін сияқты да? Сендер соны ойлайсыңдар ма? Ерсі көрінгенмен бұл жерде Ақбота оның аяғын астына түсіп, мен сені Дилшат ұнатып қалдым, күнпатшаны таста деп жатқан жоқ қой, дұрыс па? Дұрыс.
Дұрыс па, Индира ханым? Дұрыс. Индира ханым? Я Мұхтар мен келісемін. Қыз балдар негіз кішкене өздерін ұстау керек. Қандай азамат, ер азамат келсе де ортаға. Мен Диана ханым, ау, Дилшатқа сұрақ қойсам бола ма? Біздің үміткеріміз келіп отыр ғой енді. Я расымен сымбатты ер азамат, бірақ бір сұрақ қойғым келіп отырғаны, мысалы біздің өзіміздің отбасымызда әкеміз әрқашанда айтатын, сыртта қай тілде сөйлесең де сөйлей беріңдер, үйде қазақша сөйлеңдер. Сол сияқты сіздің де отбасыңызда сондай не бар ма принцип? Сыртта қай тілде сөйлесең де үйде ұйғырша сөйлеу деген. Дилшат, сол сұраққа. Принцип жоқ ондай, бірақ сөйлейміз ұйғырша. Сөйлеу керек негізі, иә? Ертен болашақ, мысалы, келіншегіңіз күлт патша болса, ол да ұйғырша сөйлеу керек па? Күн патша. Ол да ұйғырша сөйлеу керек па? Ну, это не прям так принципиально, чтобы разговаривать чисто на уйгурском, но надо разговаривать, просто надо. Да? Білу керек, знаешь? Я білу керек, конечно. Гүлназым, мына жақта ботаға жабылып жатыр ғой, біздің просто қорқып тұрғанымыз, күн патша енді алдыңғы жолы да жас бала келген кезінде таныстықты жалғастырып, барлығы жақсы болып жүрген жерден жұп болуға ұсыныс жасаған кезде бірден ұнамайды деп та тоқтата салған еді. Сол сияқты бұл кісіге де үміт беріп, ертеңгі күні тоқтап қалмай ма деген сұрақ. Жоқ, осын жалға кете салайыншы, былай ғой, екеуі таныстықта мен екінші күн, не уже? Ассалаумағалейкум, барым, қош келдің. Енді әлі нақты іштеңі шешілген жоқ араларында. Шешіліп, ара қатынас тоқтайтын болған жағдайда, сонда кезде әдемі екенсің, саған деген сезім бар деп айтқан жөн сияқты. Жоқ, негізі деймін да, егер сезім болатын болса. Ағырке? Нәжедеше, кім Индира ханымға айтты, тағы да кім айтты? Нучон айтты да, тілге тисіп жатыр да, мен айтайын, мына жерде қанша адам келіп отыр да, орысша сөйлесе де, қазақша сөйлесе де, әркім өзі біледі ғой, тілге үйтіп тиіспей-ақ қойыңдар, әркім өзі біледі деп ойлаймын, қай тіл. Ағырке, мен просто отбасында сондай принцип бар ма деген сұрақ қойдым. Тисіп жатқан жоқпын тілге, просто өзінің отбасында сондай принцип бар ма деп сұрақ қойды. Жоқ, именно сіз айтып жатырсыз да, жерде қазақша сөйле, қазақша сөйле деп. Мен бұл жерде сіз қазақша сөйле деп айтып жатқан жоқпын. Индира ханымның сұрағы басқаша болды негізінде, Зухра ханым. Яна ханым, просто бұрынғы ағырке, сен уже каждый сөзге бұрынғы цепляциясың, сен даже сөйлемнің сөздің мағынасын түсінбей жатып кіріп кетесің да, басқа әңгіме айтып жатыр бұл жерде абсолютно. Және де Зухра, сен ондай лично маған үйтіп айтпай-ақ қойшы, сен сөйлеген кезде мен саған ешқандай ответ қайтармаймын, мен өзім не деп айтатынымды. Ағырке, білетін шығарсың, мен просто саған айтып отырмын, потому что действительно сенікі дұрыс емес, сен арқылы шап беріп сөйлейсің да, басқа әңгіме. Менің енді сөйлеуім өзі сондай ғой, сен маған үйретпейтін шығарсың. Түсініп ал сұрақты, содан кейін қоясың, ұрыспа, ұрыса берме. Қойыңыздар, қойыңыздар, одан да билеңіздер, мысалы кешегі біздің бұйымтайымызды орындап келген екен, би дайындап келіпті. Иә, Дилшат мырза. Ортаға келсеңіз, күн патша. Күледі күн патша маған қарап. Ал маэстро. Музыка. Чапынымның ені тар, ақ білегім қандақ бата. Чапынымның ені тар, ақ білегім қандақ бата. Сән қашқада мән тұрпанда, бұ жүрек қандақ чидар. Сән қашқада мән тұрпанда, абы жүрек қандақ чидар. Бұянғы ташла, бұянғы ташла, ойна ойна садат хан. Дихан қызы, ішчан қызы, ойна ойна садат хан. Бұянғы ташла, бұянғы ташла, ойна ойна садат хан. Дихан қызы, ішчан қызы, ойна ойна садат хан. Арчайнакке чай койсам, кайнап-кайнап сел кетті. Арчайнакке чай койсам, кайнап-кайнап сел кетті. Күңірдіке шу ярым, мені ташлап мәкетті. Күңірдіке шу ярым, ах мені ташлап мәкетті. Бұянғы ташлап, бұянғы ташлап, ойна-ойна садат хан. Дихан қызы, ішчан қызы, ойна-ойна садат хан. Бұянғы ташлап, бұянғы ташлап, ойна ойна садат хан. Дихан қызы, ішчан қызы, ойна ойна садат хан. Ойна ойна садат хан.
ләззәт бирәр жүрәккә. Садыкым тута чалса, ләззәт бирәр жүрәккә. Мен тихчә күймедем, садыкым дин үләккә. Мен тихчә күймедем, садыкым дин үләккә. Янымга ташлап, янымга ташлап, ойна ойна садыкым. Рахмет үлкен. Все. Жайғасыңыздар, күн патша айтыр, сіз де кәдімгідей биге беріліп кетіпсіз. Ондай негізінде көрдім билердің, ондай қатты бір движениялар жоқ сол қолды былай. Негізі біздің қазақшаға ұқсайды. А, ұқсай ба? Мен, иә. Біздің қазақша би қандай? Ұқсай ғой. Иә, бұда кішкене былайынан екі қолды былай қояды, былай білесің. Мына жақта Бексұлтан мырза мен Гүлназым да билеп жатты. Хамрақұл мен Айдана. Хамрақұл, енді ұнады ма бұл би? Әлде сіз әлі Азизияны күтіп жүрсіз ба? Жоқ, жаңа ханым, негізі би ұнады, бірақ бәрібір де соңына дейін ашылып билеп жатқан жоқ та, негізі қимылдар басқаша бар ғой, негізі. Сен бір енді саған биші емес қой билеп беретін. Жоқ, иә, специально. Мен биші деп айтып жатқан жоқпын, күмпатша, просто мен көп көремін, ол барлық. Енді басқа өзің ұйғыр біреуді тауып алып, соны билеп бересің. Хамрақұл, негізінде просто профессиональный бишілердің өздері былай арнай билемесе, просто билеген кезде осылай биле береді ғой. Ұлдары қолды жұдырықтайды да, ал қыздары ашып айналдырады, болды. Жоқ, негізі былай ғой, Диана ханым, мен негізі бір ұйғыр кафесіне барғам, осы Алматыда сол кезде көрген билерін. Просто мына жерде сахна, енді эфир мәдениеті да кішкене жай-жай. Негізі ана кафелерді билеген кезде бүйтіп өздерінің нелерімен, иә, көргем, соны айтып жатыр ғой Хамрақұл негізі. А так күшті. Хамрақұлдан көрсетші деп едік, ол білмеймін деді ғой. Айтпесе, Ақтөре, сіз білесіз бе? Сіз білетін сияқтысыз. Білмеймін, Диана ханым, ол ал өлеңді бір 20 секунд қоссақ. Ақтөре, келіңіз. Ортаға келіңіз. Маэстро, тағы да музыка. Шапынымның еңі тар, ах білегім қандақ бата. Чапынымның еңі тар, ах білегім қандақ бата. Сән қашқада, мән тұрпанда, бұ жүрек қандақ чидар. Сән қашқада, мән тұрпанда, бұ жүрек қандақ чидар. Бұл біздің Ақтөреге деген қошеметтеріміз енді. Дилшат, бағаңызды беріп жіберсеңіз. Ау. Ұқсады ма, бола ма? Чуть подточить надо движение, а так отлично. Отлично. Вот түсіндіңіз ғой, Ақтөре? Подточить деді. Что надо точить? Биіңізді сәл-сәл подточить деді жіберу керек. А, бұл жүзеу керек деп отыр ма? Я өте дұрыс. А сен өзің қара жолға бере аласың ма, қара жолға? Ой, жоқ. Вот сон подточить надо тоже. Сол енді бір-біріңе үйрете жатарсыңдар тіл үйренгенде, сол биді де. Жаным, күнпатшаға риза боламын ғой, үміткерін соңына дейін қорғайды ғой. Жоқ, тиіспендер, ол биші емес деп. Енді дұрыс, негізі сіздің де ұстап отырған позицияңыз өте орынды. Сарада сұрақ, пікір. Дилшат, қош келдіңіз. Сіз кеше айттыңыз ғой, бұрын соңды өзімнен үлкен қыздармен арақатынас болмаған деп. Енді кеше күнпатшамен әңгіме барысында бір сондай сезілді ма, өзіңізден бір үлкен кісімен әңгімелесіп тұру, не дегенмен араларыңыз 7 жас қой, бір сізге іні ретінде қарау, бір кішкене менсінбеушілік деген сияқты ондай байқалмады ма? Әңгімелеріңіз жақсы жарасты ма? Жоқ, жақсы жарасты. Иә, бәрі дұрыс болды. Сосын айта кетейін, Жанна ханым, иә, біраз адамдар маған директке жазып жатыр екен да, сен неге қазақсың, сен неге ұйғыр жігітті қабылдайсың деген сияқты. Мен негізі айта кеттім ғой, менде ондай ұлтқа деген таңдау жоқ. Және де жаман былай сөздер жазыпты да, сен қазақ қызсың ғой, неге сондай типі қазақ, енді қазақ жігіті саған құрып қалды ма деген сияқты ғып, соған кішкене көңілім түсе кетті. Енді жалпы енді білмеймін ғой, ол адамдарға мүмкін ұнамаса, енді мен ол қатысым. Ол көрерменнің пікірі сізге жазған, ал үйдегі анаңыз, әпкеңіз не деп жатыр? Олар өтіп тоже ұлтқа өтіп қатты бөлінбейді, жақсы бала деп айтып жатыр. Кеше негізінде әжем де анам да көрген екен, жап жақсы сымбатты бала деп айтып жатыр. Бастысы үй ішіңізден тоқтат жоқ,
керек емес деген қарсылықтар жоқ? Жоқ, жоқ, олай айтып жатқан жоқ ешқандай. Барлығын өзіңіз шешесіз, иә? Бексұлтан мырза. Жанахан. Ернұрдың, кешірім сұраймын, Ернұрдың алғашқы сұрағы мен пікірі болсыншы. Ал менде сұрақ емес, енді пікір ретінде айтайын. Жаңағы айтып отыр ғой, ұлтқа, жерге бөлуге болмайды негізі адамды. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген Абай атамыздың керемет сөзі бар ғой. Сондықтан жақсы таныстық болсын іштеңке қарамандар. Рахмет, рахмет. Бексұлтан мырза. Жанахан, енді көрермендердің де ойын пікірін негізі құптауға болады және түсінуге болады ол кісілерде. Өйткені қазақтың өзінің бір менталитеті бар да, күнпатша. Біздің өзіміздің бір дәстүріміз бар, өзіміздің бір менталитетіміз бар. Сен басқа ұлтқа, тұрмысқа шыққаннан кейін сол әулеттің бүкіл дүниесін қабылдай білу керексің да. Ал сен оны қабылдау барысында бір нәрселер ұнамай қалатын болса, сенің де көңіліңе тиіп қалады ол нәрсе. Сол себепті көрермендердің айтып жатқан пікірлерін дұрыс қабылдай біл. Ол дұрыс, қазақтың қызы қазақтың жігітіне ғана лайықты негізі. А бірақ мен түптеп келгенде негізі мұсылман адамға мен ең болмаса жарайды, қазақтың қыздары ең болмаса таңдау жасайтын болса, ең болмаса мұсылман адамға тұрмысқа шықса екен деймін. Жоқ, жалпы қараш Бексұлтан, Қазақстанда негізінде бізде ұлт көп, иә. Оның бәрі бізде қазақтарда негізінде қыздарда, иә, кәрі жігітке тиіп жатады, иә, орыс жігітке үйленіп жатады деген сияқты. Бізде ондай қатты бір заң сияқты жоқ қой, именно өзіңнің ұлтыңа шық деген сияқты. Жоқ, негізі былай ғой, Қазақстан өзі көп неге жатамыз ғой? Мемлекет. Аха, мемлекетке. Негізі мұсылман ғой главный. И және де бірақ шетелге кетпесе екен да, өзіміздің Қазақстандағы жүрген өзіміздің бауырларымыз, ұйғыр болсын, әр ел болсын, үйлене берген дұрыс деп ойлаймын мен. Олжас мырза. Дилшат мырза, қош келдіңіз. Менде мынандай сұрақ болып тұр да, ертең болашақта бәрі жақсы болып жатса, сіз біздің қызды, күнпатшаны біздің қазақтардың салтымен аласыз ба, либо өзіңіздің салтыңызбен ба? Традиция ваша, по традиции, по нашей традиции или по вашей будут? Вообще, какая разница, как, по какой захочет сам? В принципе, ну, твои да. родители Нет, как выберут? Я у тебя спрошу. Я по каким традициям пойду? Да, по своим. Ну, и жоқ, негізі мәлім бойынша бәрібір, егер қазақ қызы ұзатылатын болса, бәрібір қазақтың салт-дәстүрмен ұзатылған әлде қайда дұрыс. Ал ары қарай үлкен тойда қалай болады, ол ер азаматтың отбасының таңдауына байланысты. Да, да. Сондықтан күнпатша, сіз өзіңіз шешесіз негізінде. Сіздің ата-анаңыз шешет дегендей ғой. Я негізі керемет қой, ұзатылып, тем более бұл жақта да негізінде ондай қатты традицияларын білмейді екенмін, бірақ біздікіне ұқсайды деген, иә, ойдамын. Ұқсайды ғой біздікі. Ұқсайды, ұқсайды. Диана ханым. Индира ханым, Сара. Елшат, мен осында кеше енді серуен депсіңдер біраз уақыт бойы қызымызбен. Енді үйіңіздегі ата-ана біткен, сіз болашақта айттыңыз ғой, ата-ана енемен бірге тұрады деп. Сіздің де ата әкеңіз бен анаңызда келінге қоятын талаптары бар ма? Иә. Мысалы? Какие требования будут? Требования? Ну, какие? Түсініп отыр ол уже. Обычные требования, которые, как и во всех стандартных семьях, в принципе, требования, ну как... Хорошо, мейлі түсіндік енді, қазақтың несі ғой, талаптары сияқты айтып түсіндіріп отыр ғой бұл кісі. Сыртта экранда бөлек көрінеді біздің қыз. Шын өмірде қандай екен? Шын өмірде, я такая же общительная, ничего такого нету без всяких таких, да, прогонов, ну я не знаю, обычная девушка, ничего не... Егер болашақта таныстық тоқтатып алса, сіз ренжімейсіз ба? Он кішкене қиынырақ болып тұр маған, түсінбей жатырмын. Если в будущем у вас ничего не получится, вы не пожалеете, что вы сюда пришли, говорю? Нет, о чем жалеть? Түсінікті. Енді сол маңызды сұрақты күнпатшаның өзіне қойсақ, күнпатша, таныстық ары қарай жалғаса ма? Таныстық әрине жалғасады. Әлі біраз нәрсе бар білетін бұл кісіден. Онда келесі эфирлерде бұйырса Дилшат мырза сайрайын деп тұр. Неге десеңіздер, өйткені қазақ тілін үйрететін жан ол Ақтөре. Ақтөре, сізге сендік, күмән жоқ. Дилшат, көп-көп рахмет биіңізге де, өзіңізге де.